құрметті жерлестер, сіздерді Қазақстан Республикасы Конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ата заңның қағидаттары мен нормаларын ұстану, конституциялық құндылықтарды қорғау әрбір азаматтың құрметті парызы және қасиетті міндеті. Барша қазақстандықтарға игілік пен бақыт береке тілеймін. Біздің отанымыз Қазақстан Республикасы нығайып дами берсін. Құрметті жерлестер, қымбатты достар, сіздерді бүгінгі күнге конституция күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ең бастысы сіздерге тілейтінім зор денсаулық, тәуелсіздігіміз бен бірлігіміз нығая берсін. Әр отбасыға, әр шаңыраққа құт береке, ырыс пен ынтымақ тілеймін. Ел іргесі аман, келешегіміз кемел болсын. Құрметті қонақтар, бүгінгі Ата заң мерекесіне шын жүректен сіздерді құттықтаймын. Елімізде ынтымақ, береке, тыныштық болсын. Әрбір отбасына жақсылық тілеймін. Құрметті ауылдастар, алдымызда Ата заң мерекесі. Баршаңызды Ата заң мерекесімен құттықтаймын. Ата айтып тұрғандай, ата бабаларымыздың өзі кешегі заманда хандық дәуірде заң жазған, ата заңы жазған, ата заң деген есім содан қалған. Қасымның қасқа жолы, есімнің ескі жолы, Әуке ханның жеті жарғысы сол заңдар болып жазылған. Енді бүгінгі заманда қазіргі ата заң дегеніміз мынау адамзаттың, мемлекеттің, оның ішінде халықтың өмір сүру ережесі болып табылады. Ендеше ата заңымыздың әр жылға өтерген мерекесін лайықты қарсы алайық. Заңымыз өркендеп, сол заңның аясында біздің халқымыз биіктерге өрлеп, бақытты ғұмыр кеше берсін.